Қарлы кеш, құрметті көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар тізгінде Рүстем Қайратұлы. Бүгін көретіндеріңіз. Балалардың ойнайтын алаңы жоқ. Тұрғындардың айтуларынша, мыңдаған адам тұратын тұрғын үйдің ауласы заманауи талаптарға сай келмейді. Шығыс кентіндегі аялдаманың орнын өзгерту керек. Аялдама жол талаптарына сай орналаспаған. Екі базар арасындағы дау жалғасуда. Мәселеге қала әкімі араласты. Шешімі қандай болмақ? Бірер минуттардан соң. Ағымдағы жылдың 19-шы наурызында мәжіліс пен мәслихат депутаттарының кезектен тыс сайлауы өтеді. Бұл ел даму үшін жасалып жатқан маңызды қадамдардың бірі, дейді семейліктер. Жаңадан жасақталған мәжіліс Қазақстанның экономикалық және әлеуметтік жақтан одан әрі дамуына үлес қосып, қоғамның саяси белсенділігін арттыра түсетін болады. Сонымен қатар заң шығарушы органның төменгі палатасының жаңадан қалыптасуы елдің жаңа деңгейде дамуына негіз болмақ. Қандай да болмасын саяси оқиғалардан үлемі үміт күтіп отыратын халықпыз. Парламент өзінің міндетін атқарды, тарады. Барлығы сол бүгінгі күні қаңтар оқиғасы болсын, жалпы әлемдегі саяси жағдай болсын, бізге мақты президенттік мектеп. Мемлекеттің басшысы келімен бізде қазір көптің реформалар ұйымдастырып жатыр. Бұл реформалар демократиялық институттардың жүзеге асуына үлкен тетіктер қалыптастырып жатыр. Мемлекетте қоғам мен халық арасындағы жаңағы қатынас тетіктері кеңесе, бұл демократияның үлкен кеңеюіне жол ашады деген белгіні білдіреді. Сондықтан да партия құрудың үлкен бір жеңілдіктерін жасалынуы бұл демократиялық тетіктердің қоғам арасында кеңейе бастағанын, сол тетіктердің қалыптаса бастағанын көрсетеді. Сондықтан да мен ойлаймын, алдағы уақыттарда жасалып жатқан реформалар халық үшін, мемлекеттің жарқын болашағы үшін өте қажетті деп ойлаймын. Бүгін облыс әкімі Нұрлан Оранхаевтың қатысуымен Абай облысының қоғамдық кеңесінде жер қатынастары саласында жасалған сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторингтің алдын ала нәтижелері бойынша кеңес өтті. Жиында бір қатар мәселелер көтеріліп, оны шешу жолдары қаралды. Әріптесім талқатсын. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторингтің алдын ала нәтижелері бойынша шаруашылықтар жайылымдық жерлерді мақсатқа сай толық пайдаланбайтыны анықталды. Жер қатынастары басқармасының деректері бойынша облыс аумағында 712 шаруашылық жүргізуші субъект жер учаскелерін нысаналы мақсаты бойынша пайдаланбайды. Мұндай учаскелердің жалпы ауданы 600 мың гектарды құрайды. Оның басым бөлігі, яғни 518 мың гектар жер Семей қаласының ауылдық округтеріне, 80 мыңы Жарма ауданында болса, Бородулиха ауданына 14 мың гектар жер тиесілі. С момента образования. Облыс құрылғаннан бері 6 айдан астам уақыт өтті. Алайда барлық заңды құралдары бар жер ресурстарын басқару департаменті тиісті шараларды қабылдамайды. Әкімдіктердің жеке тұлғаларға жалпыға ортақ пайдалануға арналған учаскелерді ұзақ мерзімді жалға беретініне назар аударған жөн. Сонымен қатар жер заңнамасына сәйкес мұндай учаскелер бүкіл халықтың қажеттілігі үшін пайдалануы керек. Мысалы, мал жаю үшін. Сондай-ақ жиында қазіргі таңдағы қоғамдық көлік мәселесі көтерілді. Облыс әкімі орынбасарының айтуынша, автобустардың барлығына валидатор орнатылған. Ендігі кезекте жалақыны көтеріп, жүргізушілерді жұмысқа тарту жоспарлануда. Бұл механизм автопарк қызметкерлерінің тек бір бөлігінің, яғни жаңадан қабылданған жүргізушілердің жалақысын арттыруды көздейді. Бұл ретте тәжірибелі және жұмыс жасап жүрген қызметкерлер жалақыға үстемақы ала алмайды. Осыған байланысты бұл механизмді енгізу автопарктердің әлеуметтік шиеленісіне әкелуі мүмкін. Қазіргі уақытта автобус жүргізушілерінің жалақысын жыл сайын арттыру мәселесі пысықталуда. Бұл мәселе субсидиялардың өсуіне байланысты. Әзірге бұл субсидиялар өткен жылдың деңгейінде қалды, бірақ бұл мәселе әлі де әзірленуде. Жиын соңында қаламыздың сол жағалауындағы Узбекская көшесі бойында орналасқан құрылысы бітпеген мектеп туралы айтылды. Айта кетейік, халық тығыз орналасқан Новостройка ауданында мектеп жетпей жатқандығы жайлы бұрында айтылған. Сондықтан қоғам белсенділері құрылысының басым бөлігі аяқталған ғимараттың бос тұрғанына алаңдаушылық білдіруде. Осыған орай Абай облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті басшысы орынбасарының айтуынша, бұл мәселелер сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін талдау шеңберінде пысықталатын болады. Аслан Ертісбаев, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.
Абай облысында инженерлік жерлердің 58% тозған, оның ішінде жылумен қамту жерлерінің 68% ескірген. Бұл туралы тарифті инвестицияға айырбастау тақырыбында өткен брифинг барысында айтылды. Өңірдегі инженерлік жүйелердің 58% тозған. Оның ішінде жылумен қамту жүйелерінің 68%, сумен қамтудың 51%, ал су бұру жүйелерінің 57% ескірген. Бұл туралы табиғи монополияларды реттеу комитетінің Абай облысы бойынша департамент басшысы және облыстық энергетика, энергия үнемдеу, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық басқармасы басшысының орынбасарының қатысуымен өткен брифинг барысында айтылды. Қазіргі таңда осы Абай облысы бойынша көптеген ірі кәсіпорындардың желілері тозған. Семей қаласын мысал келтіріп өтетін болсақ, Теплокоммунэнерго кәсіпорында қазіргі таңда 68%-ға жуық желілері тозған. Семей водоканал кәсіпорында бойынша желілердің тозуы 67-ден 78%-ді құрайды. Сондай-ақ брифинг барысында тарифтерді қалыптастыру ережелерін өзгерту бойынша атқарылып жатқан жұмыстар мен білікті маман тапшылығы туралы айтылды. Департамент қазірде президент тапсырмасына сәйкес тозу деңгейінің 15%-ға төмендету жөнінде қажетті шараларды қолға алған. Мир Мәдиевтің айтуынша, 2029 жылдың соңына дейін тарифтерге бөлу арқылы инвестиция көлемін бөліп, нәтижесінде тозу деңгейін 15%-ға төмендету жоспарланған. Демек, осы арқылы тозған жерлерді қалпына келтіріп қана қоймай, мамандардың шалақ көтеру жоспарланған. Сондықтан біз осы заңға өзгерсеңіздің ең бастысы сол әл-ауқат халықтың көтеру болып табылады. Содан басқа жөндеу жұмыстары, мекеменнің тозуын азайту, жалақы мәселелерін көтеру және айтып өткен барлығы тарифтердің өсуіне әкеледі. Тарифтердің өсуі кезең-кезеңмен болады. Бұдан бөлек тарифтер мен инвестициялық бағдарламаларды бекітпес бір өкілетті орган жария тыңдаулар өткізеді. Содан кейін тариф пен инвестициялық бағдарламалардың жобасы тұтынушылардың арасында қорғалады. Қажетті шаралар орындалған соң ғана тариф пен тарифтік смета және мемлекеттік органдармен бірлескен инвестициялық бағдарламалар бекітіледі. Шула Сұлтанмахмұдова, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы. Бірнеше күн бұрын жаңалықтарда екі базар арасында дау туындаған туралы материал эфирге шыққан еді. Қала әкімінің араласуынан кейін Ақшың сауда орталығының басшылығы өз шешімін өзгертіп, мәселе кәсіпкерлердің пайдасына шешілді. Енді семейліктер үшін базарға өтетін жол қайта ашық. Егер шара қолданбаса, президентке жүгінеміз. Осылай деген Мереке базарындағы кәсіпкерлер қала әкімінен көмек сұрады. Бірнеше күннен бері олардың саудалары тұрып қалған, ал бүгін дүңгіршектерін жабуға мәжбүр болған. Кәсіпкерлер мұны көрші базардың жолды жауып тастауымен байланыстырады. Мы здесь стоим не первый год. Вот этот проход, сзади которого вы все. Біз бұл жерде бірінші жыл жұмыс жасап отырған жоқпыз. Бұл жол арқылы әрдайым адамдар жүретін. Енді міне не істесеңдер де бәрібір дегендей дүңгіршекті алды да қойып қойды. Мы все стоим, все закрыты. Біздің саудамыз жүрмей тұр. 17-сі күні жолды жапты. Сол күннен бері бірде бір сатып алушы жоқ. Біз аязда бостан босқа тұрмыз. Жұмысқа шығудың мәні қалмады. Ал біз не істеуіміз керек? Несиелерімізді бізге кім жауап береді? Мен осыны түсінбеймін. У каждого есть кредит, у каждого. Әрқайсымыздың басымызда несиелер бар. Балаларымызды асырауымыз керек. Бұлай жасауға бола ма? Орталық жолды жабуға болмайды ғой. Сол үшін әкімдіктен көмек сұраймыз. Осы мәселемізді шешуге атсалысса екен дейміз. Жиналған кәсіпкерлер қалалық әкімдікке барды. Олармен жүздескен шаһар басшысы Нұрбол Нұрсағатов өткелдің қайта ашылатынын айтты. На сегодняшний день благодаря переговорам. Бүгінгі таңда біз жүргізген келіссөздердің арқасында мәселе шешілді. Мен жағдайды өзім бақылауда ұстаймын. Кешке дейін маған мән-жайдың барлығын хабарлайтын болады. Егер мәселе шешілмесе, онда мен ол жерге өзім келіп, ары қарай тиісті жұмыстарды жалғастырамыз. Яғни кез келген жағдайда мен бұл мәселені жеке бақылауда ұстайтын боламын. Қала әкімінің мәлімдемесінен кейін кәсіпкерлермен бірге дүңгіршек қойылған жерге барып, оны орнынан алып жатқанына куә болдық. Сауда орталығының өкілдері қала тұрғындары үшін жолдың ашылғанын жеткізді. Жаңағы біздің басшылық Құрманбай Марат Сержанұлы компромиске келіп, уақытша осындай жаңағы өздерінің өтіп жүрген өткелдерін қайтадан ашу жөнінде шешім қабылдады. Бүгінгі күнде қазір міне жұмыстар басталып, кірісіп, жаңағы халықтың талабы
Мереке базарының кәсіпкерлерінің бүгін күнде осы өткелдерін ашу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Ерлан Жақовтың айтуынша, екі ортан ашу жұмыстары жалғасуда. Осымен екі сауда орталығының арасындағы дау-дамайға нүкте қойылды. Дегенмен кәсіпкерлер ақшың басшылығынан осы уақыт ішінде тұтынушылардың келмеуінен жоғалтқан қаражаттарын өтеуді талап етуде. Рүсем Қайратұлы, Ботагөз Дандыбаева, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Балалардың ойнайтын алаңы жоқ. Қала тұрғындары осындай өтінішін қала әкімі Нұрбол Нұрсағатовпен өткен әкім сағатты эфир барысында WhatsApp желісі арқылы жолдаған болатын. Сауал эфирде қойылып үлгермегендіктен біз жағдайды арнайы барып көріп, оның жауапсыз қалмауын қадағаладық. Қарқыралы көшесіндегі 22-ші үйдің тұрғындары осыдан бірнеше ай бұрын редакциямызға бейне жазба жолдап шағымданған болатын. Осы өтініштері аяқсыз қалғандықтан қала әкімі Нұрбол Нұрсағатовпен өткен әкім сағаты тікелей эфир хабарына WhatsApp желісі арқылы тағы жолдады. Айтуларынша мыңдаған адам тұратын тұрғын үйдің ауласы заманауи талаптарға сай келмей, тіпті бүлдіршіндер тозығы жеткен әткеншекте тербелемізде бірнеше мәрте жарақатталған көрінеді. Тренешкаларым бірде болғанда осы үйге кіргенбіз. Солар осы үйде өсті, мына темір нелерменен. Бастарын жүз соғып, жүз жығылып. Енді қазір балаларым өсті, немерелерім өсіп жатыр. Осы үйде тағы да осы темір качелеменен солармен өсіп жатыр. Енді осындай не салып берсе бізге. Бұл үйде көп кісі тұрады, өзі бір ауыл, бала деген көп. Менің ана народныйда да немерелерім бар. Одарда осында кеп ойнайды, осындағы немерелерін түгел осында кеп ойнайды. Бізге осы аядай мына жерімізді қайта жасап берсеңіздер. Мен қанша немелерге баржым, квартир үйлерге баржым, көріп жүрмін. Олардың алды искусственный чөптеміз осы жақ қалай жарқырап жайнап жүреді. Сонымен қатар тұрғындар тұрмыстық қалдықтардың уақытылы шығарылмауы мен жол мәселесіне де шағымданған болатын. Материал эфирден өткен соң жолдарға қиыршық тас төселген, ал аула мәселесі әлде өзекті болып тұр. Екі үйдің пәтер иелері кооперативтерінің төрағалары жауапты сала басшыларына бірнеше мәрте хат жазғанмен мардымды жауап ала алмаған. Мой вопрос остается открытым. Біздің мәселеміз әлі сол күйінде қалып отыр. Қала бойынша аулалар жасалып жатыр. Біздің ауламыз қаладағы үлкен аулалардың бірі болып саналады. Халық арасында оны китайская стена деп атайды. Мен осы мәселе бойынша бірнеше мәрте хат жаздым. Баланың көптігін айтып аула жасап беруді өтіндім. Осы мәселе бойынша көмектесулеріңізді сұраймын. Бұл мәселе 17 қаңтар күні телеарнамызда өткен әкім сағаты хабарында көтерілген еді. Хабар барысында шахар басшысы биыл 70 ауланы абаттандыру жоспарланып отырғанын айтты. Кешегі күннен бастап қала әкімі және оның орынбасарлары, Семей қаласы әкімдігінің бөлім басшылары, Горводоканал, Теплокоммунерго қай жерге абаттандыру жұмыстарын жүргізуге болатындық туралы аула аумақтарын тексеріс жүргізіп жатыр. Осы барлық тексерістер аяқталғаннан кейін қай мекен жайларға қойылатындығы анықталады. Қала әкімі баспасөз хатшысының мәліметіне сүйенсек, аталған мекенжай абаттандырылатын аулалар тізіміне енгізілген екен. Әкімдіктегілер ондағы жұмыстар көктемде басталады деп сендірді. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Шығыс кентіндегі аялдаманың орнын өзгерту керек. Бұл туралы осы аумақтың тұрғындары талабын бірнеше күн бұрын арнамызда өткен әкім сағатта тікелей эфиріне WhatsApp желісі арқылы жеткізген болатын. Мәселенің мән-жайын тілшілеріміз анықтап қайтқан еді толығырақ сюжетте. Әкім сағатындағы эфирде қала тұрғындарынан бірнеше сұрақтар келіп түскен болатын. Оның бірі осы Разилка аялдамасына қатысты сұрақ. Өздеріңіз көріп тұрғандай, аялдама жол талаптарына сай орналаспаған. Яғни мына жерге автобус келіп тоқтаған жағдайда жол апаты орын алуы мүмкін. Осыған байланысты қала тұрғындарының нақты шағымын тыңдап көрейік. Сейчас я, насколько понимаю, жалоб. Менің түсінгенім бойынша апаттық жағдайға қатысты шағымдар бар. Мен қала әкімшілігінен, әкімдіктен, жол полициясынан осы аялдаманың орналасқан жеріне назар аударуды сұраймын. Бірақ развилка аялдамасын толықтай алып тастамауын өтінемін. Себебі развилка аялдамасынан көптеген оқушылар мектепке жету үшін келесі автобусқа отырады. Мен осы шығыс кентінің тұрғынымын. Остановканы кішкене ар жаққа, керекесіп, ар жағына апарып қоюға болатын еді кішкене. Кен жерге, мына жерге дәп, өз жерге қыстырыстырмай. Өйткені, я түсінем, мұн жерде магазин бар, халыққа ыңғайлы. Но мұн жерге водительдер ғана дәп перекрестіктің үстіне, повороттың жанына
өстіп астановқын қойудың қажеті жоқ деп ойлаймын, өйткені мына гармошка автобус деп мына астановқыға кіріп алдына кеп тоқтай алмайды. Әуел баста тұрғындар пікірін ескермей орнатылған тұрақтың жайы туралы қалалық жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары бөлімінен білген едік. В течение либо текущей недели, либо следующей. Осы аптада немесе келесі аптада бұл жұмыстар қайта жасалатын болады. Яғни аялдама кешені тиісті орнына қойылатын болады. Сонымен қатар аялдама кешенін алаңымен бірге басқа жерге ауыстыру туралы өтініштер келіп түскен болатын. Яғни автобустардың ыңғайлы жерге тоқтауына және де аялдаманың адамдарға да ыңғайлы болуы үшін. Тиісінше бүгінгі таңда біз бұл мәселелерді қарастырып жатырмыз. Көктемде біз бұл өтінімдерді қолға алатын боламыз. Мамандардың сөзіне қарағанда бұл шаруа күннің жылынуын күтпек. Біз өз кезегімізде арнамызда көтерілген бұл мәселені назарда ұстайтынымызды айтамыз. Әзірге тұрғындар жол ережелерін сақтап, сабырлық сақтауына тура келеді. Жұлдызай Маратқызы, Нұрлан Оразалин, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Өткен жылдың 2 желтоқсанында қалалық Әуезов полиция бөліміне Алғабас ауылының 52 жастағы тұрғыны хабарласып, ауыл шетіндегі еркін жайылымнан 31 бас жылқысының жоғалғанын айтқан. Бұл туралы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметі хабарлады. Келтірілген залал сомасы 12 миллион теңгені құрайды. Абай облысы полиция департаменті бастығының орынбасары Нариман Күлдіковтің мәліметінше, Әуезов полиция бөлімінің жедел уәкілдерінің іздестіру шаралары нәтижесінде Қарағанды облысының 44 жастағы тұрғынының 31 бас жылқыны ұрлап кеткені анықталған. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамауға алынған. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 4-ші бөлігі мал ұрлығы бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Сонымен жедел алдын алу іс-шарасы басталғаннан бері мал ұрлығының 6 фактісі анықталған. Оның біреуі ізін суытпай ашылған. Жалпы ұрланған 15 бас мал, келтірілген залалдың жалпы сомасы 9 миллион теңгеден асады. Мал жаю қағидаларын бұзған үшін 122 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. 131 бас иесіз жайылып жүрген мал айыппұл тұрағына қамалған. Спорт жаңалықтарына кезек берейік. Абай гарнизонында әскерилер арасында қысқы президенттік 3 сайыс өтті. Салтанатты шара әскери қолданбалы спорт түрінен Шығыс өңілік қолбасшылығының 20-шы спартакиада сайысында ұйымдастырылды. Оған 14 команда қатысты. Семейде Шығыс өңілік қолбасшылығының 20-шы спартакиада сайысында қысқы президенттік 3 сайыс өтті. 3 күнге созылған дүбірлі додаға 14 команда қатысты. 3 сайыс ережесіне сәйкес қыздар тобы алдымен пневматикалық қарудан атып, тартылудан жарысса, ерлер белтемірге тартылудан жарысты. Алғашқы сайыста спортшылардың мергендігі сыналды. Әр атылған оқ нысанаға дөп тисе, ұпай саны да жоғары берілді. Келесі күні спортшылар шаңғымен жарысты. Өте қызықты өтті, тартысты. Жалпы өзім осы президенттік көп сайыстан спорт шеберінен үміткермін. 2 жыл үшір қатарынан осы республикалық жарыстарға қатысып келе жатырмын. Бұл жаңағы әскери жарыстан айырмашылығы, бұнда ату, он оқ, және пресс емес аджимане қолды бүгіп. Жаңағы. Содан кейін шаңғы жарысы 5 километр. Қыздар арасында 3 сайыс қорытындысы бойынша Татьяна Купцова 1-ші орынға ие болды. Ол ақпан айында қарулы күштер арасында өтетін сайыста Шығыс өңілік қолбасшылығының намысын қорғайтын болады. Бірінші орынға ие болды. Қарсыластар өте жақсы дайындықпен келген екен. Барлығы дайын болды. Сондай ақ біз енді президенттік 3 сайыстан қарулы күштер чемпионатына дайындықты бастаймыз. Әрине шаңғы спортынан біз көбірек дайындалдық. Біз оқ ату бойынша тәжірибемізді арттыруымыз қажет. Себебі оқ ату бойынша ұпай саны көбірек беріледі. Жарыс сәтті өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай спорттық жарыстар кез келген салада спорттық рухты көтеріп, өзара қарым-қатынасты нығайту үшін қажет. Рүсем Қайратұлы, Ерасыл Дүйсенбеков, Шығыс өңілік қолбасшылығының баспасөз қызметінің қолдауымен Семей телеарнасы. Ал бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Жағымды жаңалықтар көп болсын. Аман сау болыңыздар.